Алып даланы бастады ерлер доданы, бәрінің таудай талабы шабытпен шауып барады. Құмар қысып құлшынып, кетеді ау бойың түршігіп, жан алысып жан берген бұл не деген тіршілік? Көкпар, көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Көкпар, көкпар, аласұрған аттар, көкпар тартқан жігіттің жүрегінде от бар. Көкпар, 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 көкпар. Сауырын аттың тепкілеп, темірдей қызып от білек, алады жерден серкені палуан. Тамашасын не қылайын деп жатырмыз. Мына көпшіліктер жиналғандар, мынау тақымдарын талмай көкпарды ойын күлкімен тамашамен өткізейік. Әр уақытта осындай тамаша болсын, дендерің сау, аман болыңдар. Аумин, Аллаху акбар. Байлар тез-тез. Басайын ба? Все. Атта кел, атта кел. Слава Богу, сейчас тип тузамайды. Ай, бөлеге. Міне Жақсыбек көкеміз. Ортаға бартас. Құрметті көпшілік, міне бүгін Сиқым атаның ұрпағы, ұрпақтары аталарына арнап ас беріп жатыр ағайын міне. Сол астың суытпа көкпары Құдай қаласа. 5000 теңгені барып аласыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Еңкей, ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Оң жақтағы мәреге тастаймыз жігіттер. Асқа барсаң аш бар, тойға барсаң тоқ бар. Той қызығы көкпар дейді ағайын міне. Еңкей, еңкей, 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Бісміллә мұсылманның бастау әні, атыменен Алланың. Қазақ елі ерліктердің дастан әні, бірлік еткен қорғаны. Ұлтымыздың жау жүректей қасқалары, азаттық еді арманы. Енді міне ел болдың асқаралы, арайланды таңдарың. Көтер көкке туыңды, ала желі айбыныңды таныт. Қиындықтың бәрін ұмытса екен қайғы-мұңды халық. Жаратқан қылсын еліме ай күнімді жарық. Бар әлем алдында алашордық қән өзіңді танып. Қазағыма әнмен шашу арнағасын, жүретейін ел үшін. Қыран құстай биігіңде самғағасын, арылмайды келісім. Бабалардың өсиетін жалғағасын, кеңейеді өрісім. Тектіліктің символысың, сен ғанасың, қазақ елі мен үшін. Бәрекелді, міне бүгінгі тамашаның алғашқы салымына жас шабандоз. Міне Бағдат мырзаның шоколад атты сәйгүлігіменен бүгінгі тамашаның алғашқы салымына Нұрдәулет шабандоз қол жеткізді ағайын, міне жас шабандоз. Бұяқта не бар саған? Танисың ба едіңдер? Болды, ана жерде не болып тұрасың қазір? Справочник. Ат күйе жоқ па да? Ереке, ауылда машина шықпай қалды, айттым сізге, сатып алып келеді. Шылғындар былай қылып себе бермей, қазір ол боран болып кетеді ғой. Ары келме деді? Міне көкпардың қайтуы келе жатыр. Тай шабандоздың тақымында міне. Таста, таста, бәрекелді. Шабандоздар аспаңыздар, салым беріп алайық. Бәрекелді, міне қазіргі салымға ағасы Нұржан Мырзаның бұйрық атты сәйгүлігіменен қазіргі салымға Дархан шабандоз қол жеткізді ағайын. Жинал, жинал, жинал. Тойбасшы қайдасыз? Сізге қараймыз. Тойбасшы. Екей, екей, тойханадан 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Екей. Екей. Көкпарды Құдай қаласа Нұрдәулет шабандоз көтерді. Қошқар шабандозға дейді. Мини қошқар. Көкпар Құдай қаласа мини қошқар шабандоздың тақымында кетті. Мына ағасы Ерғали Мырзаның кәмпит атты сәйгүлігіменен Құдай қаласа көкпар мини қошқар шабандоздың тақымында кетті. Ана құрдас айтты ғой, дұрыс қой, мини қошқар болды. Жігіт айтты ғой. Бәрекелді. Міне қазіргі салымға ағасы Ерғали Мырзаның баптауындағы кәмпит атты сәйгүлікпенен Шыңғыс шабандоз қол жеткізді ағайын. Міне лақап аты мини қошқар. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Қайтуы келе жатыр Құдай қаласа. Қайтуы келе жатыр, туралап айдай бер енді. Тіктеп сала бер, тіктеп сала бер. Атты бір тоқтатып ап, тіктеп сала бер. Кіргізіп таста, кіргізіп таста. Өтіп кеттің, кіргізіп таста. Бәрекелді. Міне таза. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Достай көкеміздің баласы Дарын шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы міне көкесінің жұмбақ атты сәйгүлігіменен. Жинал, жинал, жинал. Екей, екей. Тойханадан Құдай қаласа 5000 теңгені барып алсаңыздар, 5000 теңгені келіп аласыздар. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Екей. Дода десе тап берер, көксеркені шап берер. Көкпаршылар ойыны сыналатын ат пенер дейді ағайын. Көкпар көтеріліп жатыр. Көкпар құдай қаласа Бәтшай шабандоздың тақымында. Күреңбел ауылынан келген Бәтшай шабандоздың тақымында кетті. Балаларым бабам білген, арғымақ үстінде адаспайсың жылқы білет жолдарым, бабам жүрген. Атқа мініңіз бұл. Көкем дайын отыр, шабайды. Қамшы сап, бабам таққан бұл көкпар, азаматқа от беріп, алаулатқан бұл көкпар. Сергенді де намысында қолдан бермес балуан, жігіттің сенсің серісі. Пәленшенің баласы ғой деп. Бәрекелді, міне қайтуы келе жатыр құдай қаласа. Қайтуы келе жатыр, кіргізіп таста, кіргізіп таста. Бәрекелді, міне Мейрамбек шабандоз. Рысбек батыр ауылынан келген. Мейрамбек шабандоз тастады ағайын. Құрметті шабандоздар, тоқтаңыздар болды. Екіге бөлініп шабасыздар. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Рауан мырзаның. Бәрекелді, міне Або мырзаның сұлу торы атты сәйгүлігіменен қазіргі салымға Рысбек батыр ауылынан келген Мейрамбек шабандоз қол жеткізсе, баруын тастаған Күреңбел ауылынан келген Бәтшай шабандоз астындағы міне Ринат мырзаның Ахиллес атты сәйгүлігіменен. Тойбасшылар, жер төрешілер, екіге жақсылап бөліңіздер. Көкпарымыз құдай қаласа тартысты да тамашалап өтсін ағайын. Қалай бөлінесіздер? Қонақтар келсеңіздер бері қарай. Тұрар көке келіңіз. Нұржігіт шабандоз, Шыңбұлақ ауылынан келген Нұржігіт тәте келсеңіздер бері қарай. Жақындаңыздар. Бөлініп қойғаннан кейін келіп жатпаңыздар. Қалай шабасыздар, соны келісіп алыңыздар. Тойбасшылар қастарыңызда тұр. Қалай қыласыздар, айтыңыздар. Келіссеңіздер. Бөліңіздер, қонақ бөліңіздер. Қонақ көрейік. Округ қалдық деп округ. Иман бөлек. Қонақ бөлінсін көрейік. Округ бөлек қылып, иман бөлек. Округ бөлек, қонақ бөлек бәрі болды. Бірақ қонақ көрейік қанша екен. Алискамен кеңес қой болды деді. Оның көретін түгі де жоқ жігіттер, жақсылап бөлінсеңіздер болды ғой, қайта-қайта бөлініп жатпайсыздар. Осыған келіссеңіздер қонақтар, көкпарымызды бастайық, ерте күнді кеш қылмайық. Жігіт сендерде де әжептәуір бар ғой. Жоқ, әжептәуір шабатын адам бар. Сендерде көп қой. Келесі ғой имандар. Қалғанын алады. Құрметті той егелері, той егелері жақсылап бөліңіздер міне. Тамашаны сіздер беріп жатсыздар. Мынау көпшілік қонақтар айтайын, айта жүрсін десеңіздер, жақсы қылып бөлініп алыңыздар. Егер де басқа жаққа ата барса саналмайды. Салым берілмейді, өкпелемеңдер. Мерені. Ауыл өзімізге қарай шабамыз. Меймандар мына жаққа, біз жақтан қарағанда оң жақ болады. Ана шеңбердің сыртына түсіп кетіп санау деген әңгіме болмасын. Шамалап қараңыздар, көресіздер, төреші бар. Бол. Иә, барып неғылмаңдар, иә. Келісіп алыңдар бұл. Төреші бармай ілме деп айтсайшы. Иә, төреші бармай ілмеңдер. 20 мың ат алса, атқа шауып келген балаға 15 мың теңге, 5 мың теңге ортаға алып қалады. Любой салымнан 5 мың теңге қалады. Малдан қалмайды. Бол. Бол. Жазып отырамыз бұл жақта. Соңында келіп расчет береміз. Шеңбердің шетіне түссе, айланып келіп тастасын. Жаңағыдай жігіттер шеңбердің шетіне жатып, 1 метр жер сүрінбейсіңдер, бір айланып келесіңдер. Болды, қазір Құдай қаласа. Боралдай ауылдық округі бір, қалған қонақтар бір болып жатыр. Құрметті шабандоздар, тәртіпке бағынамыз, тәртіпке бас иген құл болмайды дейді ағайын. Мәреге тура тастайсыздар, тиіп жатса санаймыз, сыртта жатса саналмайды. Көкпар түскен кезде іліп кетіп жатпаңыздар. Тойбасшылар, төрешілер, сіздер соған мұқият боласыздар. Қоя тұрыңыз, көке, қоя тұрыңыз, қоя тұрыңыз, қазір береміз. Жақсы сөзді жаттасаң, хақ болар ақиқат, ағайынды мақтасаң, жақ болар ақиқат, жақсы тайды баптасаң, ат болар ақиқат, үлкендерден бата алсаң, бақ қонар ақиқат дейді ағайын. Міне үлкен кісілерден бата алып, бүгінгі Сиқым ата ұрпақтарының беріп жатқан көкпар тамашасын бастайық ағайын. Ал құрметті жамағат, мынау Сиқым бабаға беріп жатқан тамашаларың тамашаға ұласа берсін. Алла бәле-жаладан сақтасын, дендерің сау болсын. Мынау тамашаларың Алла құтты болсын. Аллаху акбар. Әмин, бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын. Құрметті көпшілік, мемлекеттік гимн әнұранды тыңдап. Олай болса, бүгінгі тамашамызды бастаймыз. Бірінші салым, бүгінгі тамашаның алғашқы салымы Еңкей. Еңкей. Бір серке 50 мың, 10 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Құрметті шабандоздар, тартысты да тамаша көкпарды, көкпарымызды тартысты да тамаша қылып өткізіңіздер. Еңкей, Еңкей, көкпар жерде салым. Сиқым ата ұрпақтарының тойханасынан Құдай қаласа бір серке 10 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасай беріңіздер. Көкпар көтеріліп кетті. Наржан шабандоздың тақымында кетті Құдай қаласа көкпар. Ошақ басының мәресіне қарай кетті көкпар. Бәрекелді. Міне бүгінгі тамашаның алғашқы салымына Наржан шабандоз қол жеткізді ағайын. Көк па? Көк. Бәрекелді, міне қателеспесек, Болат Мырзаның баптауындағы күміс күрең атты Сайгүлікпенен Сиқым ата ұрпақтарының беріп жатқан тамашасының алғашқы салымына Наржан шабандоз қол жеткізіп жатыр, ағайын. Мынау кішкентай балалардың бәрі ары қарай тұрамыз. Бұл жерде тұрмаңдар, қазір ат келеді берге. Бәрекелді, міне қазіргі бір серке 10 мың теңге салымға Болат Мырзаның баптауындағы күміс күрең атты Сайгүлікпенен Наржан шабандоз қол жеткізді, ағайын. Наржан, кел, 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 салымыңды ал. Шап, шап, Наржан, тоқтама. Әнем, таста, таста, таста сол жерге көкпарды. Еңкейме, еңкейме, жинал, жинал, жинал. Еңкей, еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 10 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Бірін-бірі бақылап сыралады, қараңыз, өңкей мықты кім алады? Қасқырдай жүрегі бар жігіт қана көкпарда дода ішіне кіре алады дейді, ағай. Міне көкпар Құдай қаласа Дархан шабандоздың тақымында, лақап аты Тай. Міне көкпар Құдай қаласа бұйрық атты Сайгүлікпенен Дархан шабандоздың тақымында кетті. Ана жерде, ана жерде бақыладым. Әли, Марадона. Кіргіз таста, кіргіз таста, ортаға таста, інім, таста. Жинап атайтын боламыз, еңкейме, еңкейме, жинал, жинал, жинал. Еңкей, 10 мың теңге, ал әрекеттеріңізді жасай беріңіздер. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Рысбек батыр ауылынан келген Әли шабандоз қол жеткізді, ағайын. Астындағы ат Ерлан Мырзаның Марадона атты Сайгүлігіменен. Бәрекелді, көкпар Құдай қаласа Дизель шабандоздың тақымында кетті. Күреңбел ауылынан келген Елдар шабандоздың тақымында кетті Құдай қаласа көкпар. Болды, округ қылсақ, мейман бөлек, округ бөлек. Дизель, кел, кел, кел. Көнбейді. Бәрекелді, міне қазіргі қонақтардың мәресіне Күреңкөл ауылынан келген жас шабандоз Елдар шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы Ринат мырзаның Ахиллес атты сәйгүлігіменен қазіргі салымға Дизель шабандоз қол жеткізді. Арырақ тастайық жігіттер, арырақ. Өшерге тұр, өшерге. Жинал, жинал, еңкейме, еңкейме, жинал, жинал, жинап атайтын боламыз. Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа 10 000 теңге ал, әрекеттеріңізді жасаңыздар. Еңкей. Арманы таусылған ба ұлан ердің, әкел бері тізгінің құлагердің. Бір көсілтіп шабайын, перзенті болғаннан соң дуал елдің дейді ағай, міне дуал елдің перзенттері. Ей, міне қазағымыздың Құдай қаласа ұлттық ат спорты көкпарымыз жасасын ағайын. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Еңкей, еңкей, Сыйқым ата ұрпақтарының тойханасынан Құдай қаласа 10 000 теңге әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көкпар көтеріліп жатыр. Жаяулар артқа тұрамыз. Көкпар көтеріліп жатыр. Ей, міне көкпар Құдай қаласа Нұржігіт шабандоздың тақымына тиіп жатыр. Ауытқа шығып кетпейміз. Оңына қаратып жетекте енді. Ей, көкпар Құдай қаласа алтын жалапты сәйгүлікпенен Нұржігіт шабандоздың тақымында. Шыңғыс не алды? Басын аяғын Құдай қаласа бұйырса саламын. Мынандай өйтіп жүрейін десем, алдым адам шыға берді. Алдым 1000 адам өтіп те. Бәрекелді, міне көкпар Құдай қаласа Ернұр мырзаның алтын жалапты сәйгүлігіменен Нұржігіт шабандоздың тақымында кетті. Ереке шабатын ба? Ереке ассалаумағалейкум. Қалайсыздар? Досай, досай. Тартып аламын, тұр, мына көкпар тартып аламын. Бірақ өйтіп түсірейін десем, алдына адам жүреді. Просто адам өтеді, көрмейсің, сосын айтамын да. Семен отырамайды. Нұржан. Жерде еді ғой бағана өшіріп тұрған. Бана сөз береді ғой. Кесеге тауып беремін. Анау бәрі анау. Көресіңіз. Там алдында жаяулар былай ары бері қашып тұрғанда атып келеді. Камераны жоғары шығарсам. Бензин ба? Қазір қалса, адам Анаған отырсын. Түсірейін десе, адам өлтірді. Көкпар Құдай қаласа Дарын Шабандоздың тақымында. Дарын Шабандоздың тақымында көкпар. Таста, таста, сол жерге таста, інім, таста. Жинал, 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 жинал. Еңкейме, еңкейме, көкпар жерде болсын. Еңкей, еңкей, тойханадан Құдай қаласа бір серке. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Достай көкеміздің жұмбақ атты сай күлігіменен Достай көкеміздің баласы Дарын Шабандоз қол жеткізді ағайын. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар Құдай қаласа Патшай Шабандоздың тақымында ме? Таңқар көк атты сай күлікпенен Патшай Шабандоздың тақымында кетті. Бір серке берді. Құрметті көкпар беріп жатқан кісілер, міне той егелері, адамға, атқа емес адамға шаптырсаңыздаршы, онсыз да өздеріңіз көпсіздер. Мына қонақтар сіздердің атпен сіздер жаққа салып жатыр. Құрметті шабандоздар, той егелері, мынау сәл ұят болмасын. Қалай? Біраз кеңеске қалған меймандардың бәрі бір қалғандар не? Жоқ, кесінкі. Бәрекелді, міне қазіргі бір серке салымға Күреңбел ауылынан келген Бәтшай Шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы Керім Мырзаның баптауындағы Таңқар көк атты сай күлікпенен бір серке салымға Бәтшай Шабандоз қол жеткізді ағайын. Жасаңыздар, тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Екі. Көкпар Құдай қаласа Бейбарыс Шабандоздың тақымында кетті. Бәрі бірге. Жоқ, жаңа еді қолға шатпаймыз. Болмас, сұлуда мән болмас, һәм қарындас, һәм жолдас, жолдас болмай жоқ болмас, көп жиылмай құл болмас. Жалғыз! Сізге айтады, сізге айтады. Жоғары шыққан. Болмайды ғой, жоғары шықса, ана көрінбейді, ана шетке түспей алмайды. Салым береді, түспей алмайды. Әжелдің төбесі шықпаса күшті. Әжелдің былай Басын бір жерге қарап тұра берсін. Сен мені, Qonaq basımdı. Qarındas həm yoldaş, yoldaş olmay yol olmaz, жайылмай қол болмас. Шаңғалоттай қалмаймын, неғылған Төбе ұшып кетемін. Мен ақталмын, сен Салым сап болғаннан кейін. Бастан бөліп теңіз сондай бересің. Жеке өтсең. Қашан адамдар шаршайды екен, бір емес. Бәрекелді, міне қонақтардың мәресіне қай шабандоз салған байқамай тұрмыз, келгеннен кейін хабарлайтын боламыз. Осы жерден Бейбарыс шабандоз басып кеткен болатын. Асқар Салған кім екен? Астына сұрайын десем, елдің бәрі жоп тастай береді, жоп тастай береді. Осы жерде түсірсеңші, анау бір жерде тұратын баласы. Батаңызды бере беріңіз көке. Ой, жігіттер, тоқтай тұрыңдар, жігіттер. Мына бүгін Сиқым атаға үлкен бір тамақ беріп, ас беріліп, осы сендер үшін бір тамаша болып жатыр. Құдай аттарыңды сүріндірмесін, дендерің сау болсын. Мынау енді бүгін ауылда көкпар болып жатқаннан кейін Құлбайымбеттің жігіттері, сендер кең пейілдеріңді кеңге салыңдар. Қонақтарды әркім үйіне қонақ келсе күтеді. Сол үшін қонақтарға жақсылап жағдай жасап, қонақтардың кеуінен шығыңдар. Ал аттарың сүрінбей, дендерің сау боп, тақымдарың мықты боп, Құдай Алла сендерді қолдап жүрсін, бақ береке орнап жүрсін. Ал алға! Әмин, бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын. Еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Рысбек батыр ауылынан келген Мұстафа шабандоздың баласы Бекзат шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы Аты қандай? Бәрекелді, міне Тараздан келген Ерлан мырзаның Топай көк атты сәйгүлігіменен қазіргі салымға Бекзат шабандоз қол жеткізсе, көкпар Құдай қаласа Нұржігіт шабандоздың тақымында кетті. Алтын жал атты сәйгүлікпенен. Күреңбел ауылынан келген Орастан көке болса келіңіз, той төріне еніңіз, бір жақсы ақ тілек батаңызды беріп кетіңіз. Орастан көке, естіп тұрсаңыз келіңіз. Қаш камераға түсіріп отыр. Түлкібастан келген Ғалым мырза болса келіңізші, Бауыржан шабандоз іздеп жатыр. Бәрекелді, міне қазіргі ошақ басының мәресіне Шыңбұлақ ауылынан келген Нұржігіт шабандоз тастады ағайын. Астындағы Елнұр мырзаның баптауындағы алтын жал атты сәйгүлікпенен. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Келіңіз Орастан көке. Құрметті шабандоздар, көкпар ауысады, көкпар ауысады. Дайын ба екіншісі? Көкпар ауысады, жігіттер, әкеңіздер бері қарай. Құрмет. Қазір бере беріңіз, қазір тыңдайық. Көкпар ауысады. Ассалаумағалейкум. Сиқым атаның балалары. Мынау беріп жатқан тамашадан құтты болсын. Отбасыларыңа амандық, денелеріңе саулық берсін. Әр уақытта осындай бастарың қосылып, әр уақытта осындай жақсылық болсын үйлеріңде. Ел аман, жұрт тыныш болсын, амин Алла көрі. Еңкей, тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей, 15 мың теңге міне. Орастан ата міне бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын дейміз. Еңкей, еңкей. Толғандырып абызын ақынында, тартысқанда бірнеше шақырымға, шаңға бөккен даланың шабандоздың серге кетіп барады тақымында дейді ағай міне. Көкпарды Құдай қаласа Бекзат шабандоз көтеріп жатыр. Еңкей, еңкей. Сейқым ата ұрпақтарының тойханасынан Құдай қаласа 15 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Алаш, керегес ағаш, алтын асықтай ұл тәрбиелеген, күміс қасықтай қыз тәрбиелеген, 90 ауыз сөздің тобықтай түйіні, жаратқанның құлы болған, көкбөрінің ұлы болған міне бүгін Сейқым ата ұрпақтарының беріп жатқан көкпар тамашасы, Құдай қаласа ниеттері қабыл, мұраттары асыл болсын дейміз ағайын. Көкпар көтеріліп кетті. Көкпар міне Шаңбұлақ ауылының шабандозының тақымында кетті. Алексейкадан Ағашбек көкөнісі. Вали чағаншы. Абу шағасы айтсын айтып сұрасыз сіздерден. Абу Ғали қаладан келген, Бурнидан келген. Бауыржан Момышұлы ауылынан келген Әбу Ғали көке, естіп тұрсаңыз келіңіз. Міне Абзал андас шабандоз. Ат кімдікі дедің? Ерболаттың ана бір аты бар ма? Миллион аты. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Шыңбұлақ ауылынан келген Ерболат мырзаның Байкүрің атты сәйгүлігіменен Абзал андас шабандоз қол жеткізді ағай міне. Салымдар құтты болсын Құдай қаласа. Қонақ қой. Ауылымыз. Абзал. Ана үстіне жазсашы, ана үстіне сонда жазады. Сен тұрғызып жазбадың, үшін жазбайды. Жазады сөз. Қанша сал? 15 мың. Жәке қанша 15 атай берем бе? Бір серке атап қояйын ба? Қанша кетті? 9 салым кетті. Жоқ, жаңа 10-нан қанша кетті? 15 мыңнан атап Үшеу болды. Абылай беріңізші. Минус деп жазбай қойса, салымды общий жаза берсе, кейін санап 5 мыңнан бере саласыз ғой бәрібір. Какая разница? Төрешілер көкпарды орта қалдырыңыздар. Төрешілер көкпарды орта қалдырыңыздар, аталмайды. Екеуін 15-тен ұр. Ербол. Шабандоздар көкпарды орта қалдырыңыздар, салым аталмайды. Салым аталмайды, орта қалдырыңыздар. Тәртіп барлығымызға ортақ, жігіттер. 15 мыңнан ұра беріңіз, екеуі. Одан кейін бір серке тағы да. Орта қалдырмасын, қазір істемей қояды. Әбсаттар, кіргіз тасташы ары қарай, солға қарай, солға қарай жетекте. Су себілген жер бар ғой, сол жерге тастаңыздар. Әбсаттар, сәл ары таста. Бәрекелді міне. Жинал, жинал, жинал. Екей, тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Екей. Қағысы бастындағы жылқы малы жұрт тебініп көкпарға ұмтылады. Тақымға орай басып тартқан кезде көк еті көк серкенің жыртылады дейді ағай міне. Екей, нәсіп Алладан, ниет пендеден деген жігіттер. Құдай қаласа салымды болыңыздар. Көкпар көтеріліп жатыр. Бүгін келді. Келіңіздер. Бір бата беріп жіберіңіз. Сұрақ тұра беріңіз. Тілек айт. Құрметті ағайындар, құрметті жігіттер. Бүгінгі жиын құтты болсын. Сиқым бабамыздың аруағы қолдап жүрсін. Мына бүгін Ертай ауылында үлкен шара өтіп жатыр. Жаңа ғана асханада тамақ берілді. Енді көкпар беріліп жатыр. Осы көкпардан аман есен тарқап, жігіттердің аттары шауып, өздері аман болыңдар. Мына үрдістеріңіз, мына бастама құтты болсын, осыны қолдай берсін. Мына жерде көрші ауылдар бар, Күреңбелден келген, Қошқараттан келген сиқымдар бар, жігіттер. Осыны жалғастырып, сиқым көпе, қиқым көпе деп біздің тобымыз көбейе берсін. Аттарым шаба берсін. Мен барлықтарын бірлікке шақырамын. Амандық болсын. Той той болсын. Ал аттарың шабысты болсын, сүрінбесін, аман есен жерден жақсылықпен тарасыңыздар. Сиқым атаның аруағы сіздерді қолдап, осы жақсылықта бастай берсін. Дендерің сау болып, өз көкпарларыңды жақсылап шапқылай беріңіздер. Жаңа меймандарға көбірек не беріңіздер? Не деді? Мейман, қазақ қой өздері. Қазағымыз сондай мейманды күтеді. Сәл түсініспек болған шығар енді, ештеңе қылмайды, әсте түзеліп кетеді ғой. Жақсы. Мынандай бар. Бұлардың бәрінің подряд бере берсең, ешкімнен бермейді. Мына құрметті бірінші, мына біздің, мына Құлайметтердің қуанышына келген, мына бірінші меймандарға жалынды сәлем, рахмет сендерге біздің қуанышымызға ортақ болғандарыңа. Мынау қонақтардың жақсы тәрбиелі, өте нелі болуына тілектеспін. Мына бізде қазақта мақал болған, мына қонақты өз үйінде емес, төрінде береді, үйін төрін береді дегендей. Төріміз осы, Құдай қаласа, мінекей деніміз сау, аман есен болсын. Рахмет қонақтарға келгендеріңе. Ой, жаным. Бір бата беріп. Не Құдайым қолдасын, жаманшылық болмасын. Аттарың аяғы жақсы болсын, жігіттер құламасын. Жасап атқан мынау Байзақ сиқымдардың съезі құтты болсын. Не Құдайым болмасын, әр уақытта болмасын, жаманшылық болмасын, аттарың сүтімен жығылмай, аман есен тарасын тамашалар. Мәке келіңіз, Мәке. Құдай берсін, кеу қылмасын, Құдайым десең тілеуің берсін, күнің шуақты, отырған жерің тұрақты, айдан амандықтан ендік болсын. Алыс жақындағы жүрген жекжат бірге туған аман болсын. Мынау сиқымдардың беріп жатқан көкпар құтты болып, жылдан жылға бір-біріне ауысып, кезекпен бере беріңіздер. Үлкен кісінің баласы жосты болсын, бай қуатты болыңдар, тақымдарың талмасын, ас сүрінбесін, үлкен кісінің баласы жұғысты болып, біздің тілегіміз сол болсын. Аумин. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Мейіржан Шабандоз қол жеткізді ағайын. Астындағы Ірке мырзаның міне Қарақасқа атты сәйгүлігіменен. Аты звезда деп жатыр, ондай емес пе не? Ірке мырзаның Қарақасқа атты сәйгүлігіменен қазіргі салымға Мейіржан Шабандоз қол жеткізді ағайын. Не атаймыз? Абайда жүр ғой. Байдөш. Жоғары тастайық, солға қарай, солға қарай, солға қарай, солға қарай тастама. Қараттар Шабандоз тастама. Таста. Жинап атайтын боламыз. Жинал, жинал, жинал. Еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Еңкей. Дүние бір қисық жол бұраңдаған, бақтайса басқа дәулет құралмаған. Күніне 99 бәле келсе дағы күдер үзбе бір Алладан дейді ағай. Міне Алла деп әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көкпар Құдай қаласа Азат мырзаның золотой атты сәйгүлігіменен Маржан Шабандоздың тақымында кетті. Құрметті ағайындар, сиқым бабамыздың әруақ қолдасын, айдан аман, жылдан есен қылып, осы тамашамыз жалғаса берсін, бақ қарап құлдыртарсын, я Алла қолдасын, кең бел кетпес өтпесін. Осы тойымыздың арқасында ағайын жұрт еліміз өніп өсіп, өмір сүріп, жылдан той ниетімізді қабыл жеткізе берсін. Амин. Сиқым атамыздың бүгінгі тойы құтты болсын. Ағайындарыма тойларың аман есен тарқасын, дендерің сау болсын. Әбсәттар емес ол. Наржан ғой. Наржан басып кетті. Абылай, 15-тен 5 болды ма? 15-тен ба? Қазір салып келе жатыр ғой. Қазір мен, иә. 5 қазір бір сәт. Наржан. Кім атымен оған? Бәрекелді, міне қазіргі ошақ басының мәресіне Азат мырзаның баптауындағы золотой атты сәйгүлікпенен Наржан Шабандоз қол жеткізді ағай. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Жинал, жинал, жинал. Тойбасшылар қайдасыздар? Сіздерді байқамай жатырмыз. Жинал. Еңкей, еңкей. Тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Ал әрекеттеріңізді жасаңыздар. Еңкей. Алла береді екі жол, бірі оңда, бірі сол. Ойланыңдар бауырлар. Дүние қысқа, ақырет мол дейді ағай. Міне көкпар Құдай қаласа Мейрамбек шабандоздың тақымында кетті. Жаңа Еркебай оның Успенкідегі Тұрар кісі бар ғой. Астана жарасты. Айтса. Біз жауап кетпесе ағай. Жарас емес. Астана жарас. Жарас емес. Мынандай ма Асқар? Асқар көке, естіп тұрсаңыз келіңізші. Мейрамбек шабандоз тездет кел. Құрмама астындағы бәрекелді міне Сенбек мырзаның баптауындағы құрма атты сәйгүлікпенен қазіргі салымға Рысбек батыр ауылынан келген Мейрамбек шабандоз қол жеткізді ағайын. Жинал. Еңкей, тойханадан бір серке, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Көкпар сын, күші жеткен құл тартып алар, арқалы шын көкпаршы қарқын алар, арқадан ащы терді сарқып алар, білектің, тақымның да аттың күшін көрсету тақым көкпар шарты болар дейді ағайын міне. Көкпар көтеріп кетті. Жаяулар артқа тұрамыз, амандықтарыңыз керек. Жаяулар артқа тұрыңыздар. Көкпар Құдай қаласа Әбсаттар шабандоздың тақымында бей. Ойдағы қаның жүгірген, ей сақадай сай болып ақтанған, көзінде ойнап отқанса, айтқанын қылмай дәлелдеп, айтқанға жігіт жан берісіп жан алыспай, жолар қаған жер ағызбай, Қалпақылап сұрайын бермен. Бел жеп қойма. Мақтауды тыңдап арқайып, мақтауға әбден болайын. Асаулармен арпалыспай, жан берісіп жан алыспай, жон арқадан жер ағызбай, шыққан көкпар көкпар. Шайғары атылмастан, аяғы атылмастан, шаппайлалы алқынбастан, шапқан көкпар көкпар ма, шапқан көкпар көкпар ма. Аты қандай? 61 деген аты. Кімнің? Шерхан Мырзаның 61 деген. Бәрекелді, міне қазіргі бір серке салымға Шерхан Мырзаның баптауындағы 61 атты сәйгүлікпенен Руслан Молдекеңнің баласы Әпсәттар Жамандоз қол жеткізді ағайын. Бәрекелді, салымдар құтты болсын. Шеңбұлақ ауылынан келген жас Жамандоз Әпсәттар Жамандоз. Жинал, жинал, жинал. Еңкей, тойханадан 15 мың теңге. Ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Еңкей. Жүйріктен жүйрікті оздыратын, адамды қиқу екен қоздыратын, тұлпардың тұяғын еткен қатты, шапқан сайын тағасын тоздыратын дейді ағай міне. Еңкей. Көкпар жерде салым. Сыйқым ата ұрпақтарының тойханасынан Құдай қаласа 15 мың теңге. Салғаның аласың, Құдай қаласа қошеметке қаласың дейді ағай міне. Еңкей. Күреңбел ауылынан келген Еркебай көке болса келіңіз. Күреңбел ауылынан келген Еркебай көке келіңіз. Шақырам. Жігіттер, мынау ауызбіршіліктерің арта берсін. Мынау елдің батасын алып жатыр екенсіңдер, бата қабыл болсын. Әрқашан ынтымақта болып, осындай той тамаша бола берсін ауылдарында. Бар жақсылық тілейміз, аумин. Әмин, бата тілектеріңіз қабыл, мұраттарыңыз асыл болсын дейміз ағайын. Көкпар Құдай қаласа Наржан Шабандоздың тақымында кетті. Зала той атты сәйгүлікпенен Наржан Шабандоздың тақымында. Қоңыр төбе ауылынан келген Тұрар көке болса келіңіз, Тұрар көке. Қоңыр төбе ауылынан келген Тұрар көке келіңіз. Рысбек батырдан нүке кім Бәрекелді, міне қазіргі залымға Азат Мырзаның баптауындағы золотой атты сәйгүлікпенен Наржан Шабандоз қол жеткізді ағайын. Міне бүгінгі тамашада екінші салымы осы атпенен. Келіңіз Тұрар көке. 15 мың ба? Мынаумен мынау ағайын туысқандар сыйқым елі үлкен тамаша беріп жатыр екен, әруақтарға арнап қабыл болсын. Жігіттердің мынау ұйымшылдығына Алла берекесін берсін, жақсылық Алладан болсын. Ойнап күліп мына той тамаша тарай берсін, жақсылық Алладан болсын осы ауылға. Амин. Амин, бата тілектеріңіз қабыл болсын. Ортаға інім, арырақ апаршы солға қарай. Жинал, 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 жинал. Еңкей, тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге. Еңкей, әрекеттеріңіз жасаңыздар. Ырысбек батыр ауылынан келген Нөке көке болса, естіп тұрсаңыз келіңіз. Нөке көке, Ырысбек батыр ауылынан келген Нөке көке, естіп тұрсаңыз келіңіз, той төріне еніңіз, жақсы ақ тілек батаңызды беріңіз. Екей, тойханадан Құдай қаласа 15 мың теңге, ал әрекеттеріңіз жасаңыздар. Көптеген тамада болса күшті екен, сөзі оңай екен. Көкпар жерде жатсын, аталған жоқ. Жинал, жинал, жинал. Көкпар жерде жатсын, аталған жоқ, аталған жоқ. Жинал, тойбасшыға қараймыз. Нұржігіт әте боқтама. Нұржігіт әте ұят болады, олай айтпаңыз. Екей, екей, 15 мың теңге. Бәрекелді, міне қазіргі салымға Ырысбек батыр ауылынан келген Ерлан мырзаның атыменен қазіргі салымға Бекзат Жамандоз қол жеткізді ағайын.